Я кучет отторгзы, палемды, куголдандыру, экологиялық проблемалардың алдын алады. Келесі бейне сюжетсен толғырақ. Көктем келгелі әсем қаламыз Алматыда мыңдаған көшет отырғызып жатыр. Жасыл желек қала ландшафтының сәнінен бөлек экологиялық маңызды рөл атқарады. Бүгін біз ауа атмосферасының ағаштардың қалай тазартатыны туралы қызықты ақпараттар айтатын боламыз. Алматыда көгалдандыру науқаны қызу жүріп жатыр. Жасыл мекен белсенділері қалалық акция ұйымдастырып, жапырақты және қылқан жапырақты ағаштар отырғызды. Ондағы мақсат қала атмосферасын оттегімен қанықтыру. Мамандардың айтуынша, мәңгі жасыл жарық сүйгіш өсімдіктің бұл түрі пайдалы фитонициттер бөледі. 14 мыңнан астам ағаш егілгенде жатыр, жапырақ тұқымдас, қылқан жапырақты ағаштар. Бізде сәуір айында, 13 сәуірде бізде 6 мыңнан астам ағаш егіледі. Бір ағаштың бойында 130 литр бензиннің құрамында болатын мырыш жиналады. Қарапайым есепке жүгінсек, бір көліктен бөлінетін түтіннің зиянын жою үшін 10 шақты ағаш қажет. Қазір қарда, суда, ауада ластанған, дегенмен әрекетсіз отыруға болмайды. Қазгидрометтің арнайы мамандары ауа сапасын үнемі қадағалап отырады. Күніне 3 рет ауа құрамына сынама жүргізіледі. Қазгидрометтің зертханасы ауаның ластануы бақыланады. Қандай ақпарат бұл жерде жиналады? Бұл жерде ауадағы ауыр металдар және қалқыма бөлшектер PM10, PM2.5, және де диоксид азота, көкірт тотығы, көміртегі тотығы бақыланады. Не себептен ластанушы заттар осылар пайда болады? Автокөлік шығарындыларынан мүмкін, сонымен қатар басқа да антропогендік және табиғи ластаушы заттар болуы мүмкін. Салыстырып көрсе, бұрында мысалы Әл-Фараби жолында ағаштар аздау болатын. Ауаның деңгейі қандай болған? Жақсарды деп ойлаймын, себебі осыдан 10 жыл бұрын көбінесе экстремалды жоғары деңгей хабарланатын. Қазіргі 10 жыл аралығында ондай экстремалды жоғары деңгей болып жатқан жоқ. Ақпараттың бәрі алматылықтары қалай біле алады? Бізде Қазгидромет бойынша сайттар бар, яғни Экавеб деген, сонымен қатар басқа да Хариба, сол сайттар арқылы және де мобильный приложениеде айыр кезеп. Мұнда кептеліс кезінде лас ауа концентрациясы ұлғаяды. Дәл қазір ластану деңгейі қанша екенін көрейік. Қалыпты мөлшерде деп айта алмаймын, сондықтан осы өсімдіктер бізге пайдасын алып келеді деген ойдамын.